Бүгін өте қызықты видеоролик болды деп есептеймін. Қазақта мақал бар, қолда бар алтынның қадірі жоқ деген. Сильно сказано, да? Сәлем достар, қазір видео арнасына қош келдіңіздер. Бүгінгі тақырып өте қызықты, себебі біз Telegram деген мессенджер туралы айтатын боламыз. Сіз ол туралы толық мәлімет алып, оның артықшылықтарын білетін боласыз. Бірақ оған дейін біз барлығымыз демей қойын, көпшілігіміз қолданатын WhatsApp деген мессенджер бар. Біз оны не үшін пайдаланамыз? Хат алмасамыз, сурет жібереміз, видеороликтер жібереміз. Сонымен қатар аудио байланыс және бейне байланыс орнатамыз. Бірақ онымен қоса Telegram мессенджерінің артықшылықтары да көрінбей қалған. Бірақ сонымен қоса қазақта мақал бар, қолда бар алтынның қадірі жоқ деген. Сол сияқты қолымыздағы Telegramның қадірін білу үшін осы бейнероликті соңына дейін көріңіз. Жалпы Telegram ол кросс-платформалық мессенджер деген қиын атаумен осы Википедияда жазылған екен. Неге кросс-платформалық? Себебі бұл мессенджерді кез келген құрылғыда, яғни смартфонда, кез келген планшетте, ноутбукте, немесе компьютерде қолдануға болады. Сонымен қатар орыс тілді азаматтар Telegram мессенджерін телега деп еркелетеді. Соңғы арбаның жүгі ауыр демекші, не үшін халық арасында Telegram танымал болмады, оны біз қазір қарастырып көрейік. Жалпы менің ойымша бірінші кезекте ол WhatsAppқа байланысты. Себебі өзіміз барлығымыз білеміз, WhatsApp бізде бірінші пайда болды, халық оған үйреніп кетті. Жалпы әлеуметтік желілер туралы біздің жеке бейнеролигіміз бар, оны сіз мына жерде көре аласыз. Telegram мессенджерінің қожайыны Павел Дуров деген мырза. Жалпы Павел Дуровты біздің ел жақсы таниды, себебі ол 2006 жылы бұрынғы ТНД елдерінің территориясында алғашқы әлеуметтік желі ВКонтактені іске қосқан болатын. Ресми деректерге сүйенсек, Пәкең жыл сайын Telegram мессенджерін жүзеге асыратын компанияларға, ал оның компаниялары ақш-та және Германияда орналасқан 13 миллион доллар жұмсайды екен. Бұл үлкен көлемдегі қаржы WhatsApp Telegram мессенджерге дамытуға. Бұл үлкен көлемдегі қаржы WhatsApp емес, Telegram мессенджері. Көріп тұрғаныңыздай барлығымыздың санамызға мессенджер деген сөз естісек, WhatsApp елестейді. Сонымен әрі қарай жалғастырайық. Telegram мессенджеріне жаңа айтып кеткенде үлкен қомақты қаржы жоғарыда айтып кеткенде бұл қомақты қаржы Telegram мессенджерін жыл сайын дамытуға жұмсалады. Жалпы Telegramның қазіргі әскеріне келетін болсақ, яғни тіркелушілердің саны 400 миллиондан асты. Оған күн сайын 1,5 миллион адам тіркеледі. Бұл статистикалық көрсеткіш 2020 жылдың сәуір айында жасалған. Аз сөз алтын демекші, Telegramның нақты қандай артықшылықтары бар екен, мен бірінен соң бірі қазір айта бастайын. Бірінші артықшылық, сіз Telegram мессенджермен өзіңіздің смартфоныңызбен түсірген фото немесе видео материалды түп нұсқасында ешқандай да сапасын жоғалтпай басқа адамға жібере аласыз. Мемлекет тарапынан 42.500 теңге көлемінен халыққа көмек көрсетілгелі бері менің телефонның контактілерінің ішінде Telegram мессенджерін орнатқан адамдардың саны көбейді. Неге де ойлайсыздар ғой? Ол Telegram боттардың көмегі. Жалпы Telegram боттар қандай бізге көмек көрсетеді? Telegram боттардың көмегімен сіз көптеген мемлекеттік қызметтердің түрлерін қолдана аласыз. Мысалға, егер сіз егоқтан белгілі бір анықтама алғыңыз келсе, немесе поликлиникадан медициналық қызмет алғыңыз келсе, оған кезекке тұру үшін осы Telegram боттарды қолдануға болады. Егер Telegram боттар сізге қызықты болса және ол туралы көбірек мәлімет алғыңыз келсе, онда комментарийге жазыңыз, біз ескереміз. Үшінші артықшылығы, Telegram мессенджерде жеке канал, яғни арна жүргізуге болады. Жеке Telegram арна арқылы сіз өзіңіздің бизнесіңізді жүргізуге, сонымен қатар басқа адамдарды оқытуға, тесттер, сауалнамалар алуға мүмкіндікке ие боласыз. Келесі артықшылық және жеке менің өзіме ұнайтын тұсы, егер сіз Telegram мессенджер арқылы басқа адамға фото, видео материал немесе құжат жіберсеңіз, және телефоныңызда өшіріп тастасаңыз, ол серверда сақталады. Яғни сіз белгілі бір уақыт өткеннен кейін, мысалға 1 жылдан кейін, қайтадан сол Telegram мессенджерға кіріп, сол файлды өзіңізге жүктеп алсаңыз болады. Бұл әрине Telegram мессенджердің басқа мессенджерлердің алдында үлкен артықшылығы деп санасақ болады. Сильно сказано, да? Тағы бір қызықты мәлімет. Кейбір адамдар өздерінің фотоларын, видеоларын бөлек бір виртуалды кеңістікте, яғни
басқа бір мемлекетте орналасқан серверлерде сақтауға қорқады. Мен оларға айтқым келеді, нақты сіздердің фотоларыңыз оларға не қажеті бар? Сондықтан еш қорықпа, ешқандай күмән тудырмай, өзіңіздің жеке фото мен видео материалдарыңызды бөлек виртуалды кеңістікте мына Google фото туралы айтқан видеороликтегідей сақтауларыңызға болады. Ал енді мен сіздерге қосымша WhatsApp хотел сказать. Енді мен жоғарыда сіздерге ұсынған мына артықшылықтардан кейін келесі лайфхактарға назар аударыңыз. Егер сіз басқа адамға хабарлама жібергіңіз келсе, бірақ сол сәтте оның мазасын алып немесе ұйқысын бұзғыңыз келмесе, онда хабарламаны дыбыссыз режимде жіберуге болады. Егер сіз видеороликтің белгілі бір бөлігін ғана бір адамға жібергіңіз келсе, онда Telegram Messenger сізге осындай мүмкіндікті береді. Сіз тек қана қай сәттен бастап көретін уақытын белгілейсіз де жібере саласыз. Сонымен достар, бүгін өте қызықты видеоролик болды деп есептеймін. Тіркеліңіздер, комментарий жазыңыздар және де лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі бейнероликтерімізде қызықты болады. Ол жерде қандай ақпарат алғыңыз келетін туралы тағы да комментарийге жаза кетіңіздер. Сау болыңыздар. Сильно сказано, да?